Бүгін бізде қонақта. Оған қатысы про, және де оған қатысы хакер, және де бізде патологы Майнкрафт құдайы Го. Бүгінгі видеода біз қайсысының мықты үй соғатын көретін боламыз. Бейнероликті жалғастырмастан бұрын лайк қойып каналға тіркеліп кет. Және де видеоның соңында кімнің үйі қатты ұнаған комментарийде жазып кет. Сонымен бірінші кезек бізде Нубта. Бізде Нуб уже жұмысқа кірісіп кетті. Үйінің сыртын ағашпен, ал ортасын тереземен қаптап жатыр. Әзірше Нубтың не болып тұрғаны бәрімізге қызық. Не болса да Нубтың тек қана ағаштар мен терезелерді қолданатын айдан емес. Әрине бір түрлі, бірақ Нубтың бір керемет идеясы бар сияқты. Тіпті мен мұндай үй соға алмас едім. Өз басым мен Нубтың ойына мынандай үлкен үйді салу вообще келмейді деп ойладым. Жарайсың, Нуб. Аз уақыттың ішінде мынандай үлкен үйді қоршап бітті. Қызық, мынау үй бітсе қандай болады екен? Нуб уже үйінің игенен сәндеуге кірісіп кетіпті. Ха-ха-ха, ол өзінің игенен ағашпен істеп жатыр. Бір жағынан күлкілі, бірақ бір жағынан өте керемет. Дәл қазіргі уақытта Нубта алмаз, не болмаса алтын сияқты заттар жоқ. Сол үшін ағаштан жасалған заттар Нубқа дәл қазір өте тиімді. Біз әңгімемізді бітірмей жатып, ол уже өзінің екінші этажын істеп тастады. Ол уже өзінің үй сәндеуге кірісіп кетті. Өзінің талғамына сай өзіне керекті заттарды орналастырып жатыр. Және де екінші этажына диван, сосын жанына шкаф қойып қойды. Өте керемет, және де қызғылт сары түстегі өте керемет кілемдер. Меніңше үй әдемі болып келе жатыр. Сонымен қатар киім-кешекке өзінің киімдерін іліп қойды. Мінекей есікті де бітеп қойды. Онымен қоса ол өзінің үйіне кітаптарды іліп қойды. Онымен қоса ағаштың үстіндегі гүл. Тамаша, Нубтың үйі бітті. Нубтың өзіне қатты ұнаған сияқты. Ал саған ше, ұнап тұр ма? Өз өзіңді комментарийге жазып кет. Екінші кезек бізде прода. Мен бүгін жаңа салатын болам. Жақсы, амашым, мен жаңа үйінде соғуға кетті. Біздің бір өзінің жұмыстарын аппақ түсті блоктармен бастап кетті. Және де оның қолында тек қана аппақ блоктар емес. Нуб қолданатын ағаштарды да қолданып жатыр. Маған қызық, кімнің үйі үлкен болады? Нубтың ба әлде проның ба? Проның үйі Нубтан әдемі болатын сөзсіз, бірақ кімдікі үлкен болатын әлі белгісіз. Маған бастамасы ұнап жатыр. Ағаштар, аппақ блоктар және де терезелер. Проның талғамы керемет екен. Біздің данышпан про алдымен ағаштарды домалатып, одан соң ағаштың ішіне терезелер қойып, онымен қоса өзінің аппақ түсті блоктары мен ағаштарды айналдыда қоршап жатыр. Құдайым-ау, не деген бас, не деген данышпанды өте креативный үй болып жатыр. Про өзінің үйінің сол жағын өте үлкен ақ блоктармен қоршап жатыр. Байқап қарасақ, про өзінің үйінің сол жақтағы бұрышын ақ түсті блоктарды өте көп пайдаланып құрастырып жатыр. Өте керемет. Онымен қоса данышпан промыз бізде ағаштарды қолданып жатыр. Өте тамаша. Мінекей про өзінің үйінің жарты бөлігін уже қоршап тастады. Про өзінің үйінің астыңғы бөліктерін сындырып жатыр. Не үшін екені белгісіз, бірақ алдағы уақытта білеміз. Үйге сыртқы бөлігін толық бітірместен алды. Үйдің ішкі бөлігін алдымен дайындап жатыр. Одан кейін ағаш міндетті түрде қолданылады. Үйдің ішінен ағаш көп байқалатын сияқты. Мен проның данышпандығына таңғалып жатырмын. Ол өзінің ақ түсті блоктарын қолдануды жалғастырып жатыр. Көргенімізде уже үстіңгі бөлігінің жартысын бітіріп тастады. Ақ түсті блоктар, ағаштан жасалған блоктар және де көкөмбек терезелер өте креативті, байқуатты үйлер сияқты болып көрінеді екен. Әзірге проның үйі осындай болып тұр. Про өзінің сыртқы бөлігін бітіріп, енді ішкі бөлікке кіріскен сияқты. Уже өзінің үйінің астындағы топырақтарды бұзып жатыр. Менің үйі өте қатты ұнап жатыр. Менің үйі бәрі бір Нубтан өте мықты болып шығады. Проның өзіне қатты сенімділігін байқап отырмыз. Көріп тұрғандарыңыздай өзінің үйдегі аппақ түсті блоктарды бұзып, орнына аппақ ағаштарды қойып тастады. Нубтың бағана астыңғы бөліктегі блоктарды не үшін бұзғаны елі белгілі болды. Оның бәрі креатив үшін жоспарланған. Міне сәнқой промыз өзінің үйін шөптермен қоршап жатыр. Түсті блоктар мен шөп блоктар өте үйлесімді көрінеді. Мінекей көптен күткен есікті де қойды. Сонымен қатар үйіне диван және де зат салуға керек болатын сундук пен верстак. Әдеби пешті де ұмытпайды. Біздің проға сундук пен верстак жақпай қалған сияқты. Оларды сынытып тастады. Олардың орнына қазір бәлесейтін айданамық. Әзірше өзінің үйіне тепешектерді қойып жатыр. Бұл біз күткендей екінші этаж. Про өзінің үйіне үшінші рет қосып жатыр ма? Әлде екінші этажға көтерілу қиын болсын деді ма? Өзінің үйіне тепешектерді мен едендерді үйіп төгіп қойып жатыр. Мінекей про өзінің тепешектеріне тест жасап жатыр. Менің ойымша өте әдемі. Үшінші этажына диванды, сонымен қатар сундук пен верстакты да қойып қойды. Қыздың көзі қызылда демекші про қып-қызыл түсті кілем қойып жатыр. Оған қоса құлақ-қолдан сақтайтын осы сетка. Енді про екінші этажды сәндеуге кірісті. Про өз тоңазытқышымен шкафтарын, печ, микромамовка, кофе дайындағыштарын және де қып-қызыл түсті кілемдерін бірінші этаждың сәл үстіңгі бөліктеріне қойып қойды. Ал екінші этажға өзінің киім-кешектерін қойып қойды. Сосын кіреберіске де кілем қойды. Онымен қоса кіреберіске киім-кеш, аяқ киім қойғыштар қойып қойды. Осымен данышпан проның үйі дайын. Анашым, менің үйім дайын болды. Енді біздің жаңа үйіміз бар, алақай. Менің үйім бәрінен күшті. Меніңше проның үйі әдемі шыққан сияқты. Маған үй ұнады. Ал саған ше, комментарийға өз өзіңді тастап кет.
Бар кудумя пока. Сонымен кезек хакерлерге келді. Бәрінесіне мен бүгін сіздерге топы үй салып беретін болам. Бірақ та мен ол үйді уже салып тастадым. Чит арқылы. Мәсіған, біздің хакер уже мына үйді чит арқылы салып тастапты. Ойлаңдаршы, мынандай дәу үйді бір ғана секундтың ішінде. Тіпті бұл үйде бассейн де бар. Сыртынан евро ремонттегенін байқауға болады. Сонымен үйдің ішіне абзорды бастаймыз. Үйге кіре салып біз мынандай холлды көретін боламыз. Мұнда тіпті дәу қонақтарға арналған столдар, зор кухняны және де картинкаларды көреміз. Даже бірінші этаждың өзі осындай үлкен. Бірақ хакер бұның барлығын бір ғана секундта салып тастады чит арқылы. Сонымен екінші этажға абзорды бастаймыз. Мынау бізде хакердің жатын бөлмесі. Ал мынау екінші этаждан бірінші этажға қарауға болатын үлкен. Екінші этаждың өзіне бірнеше комната салып тастаған екен. Соның бірі дәл қазір біз қарап отырған ванна. Ал мынау күннен загоралуға арналған евро тапшам. Осыны менің үйімді өндірдікті пока. Соңғы кезек Майнкрафт құдайында. Бәрімесілер, мен Майнкрафт құдайым. Мәсіған, біздің год мұнайды салу үшін даже бір секундында құтпар. Әрине, енді ол Майнкрафт құдай емес пе? Жай ғана осындай үйді ойласа болды, пайда бола салады. Көпке созбай үйдің ішіндегі абзорды бастаймын. Үйге кіре салып кіре берсін, осындай випті көре аламыз. Годтың үйінде бөлмелер өте көп, сол бөлменің біреуі осындай бильярд ойнауға арналған комната. Хей, мынау кімнің комната? Иә, Годтың үйі әдемі шыққан екен. Тіпті мында сабақ оқуға арналған кітапхана да бар. Оған осы үшінші этажында осындай керемет комната бар екен. Бұл жерден сен терезеден әдемі табиғатты тамашалай аласың. Онымен қоса бұл комната үш бөлікке бөлінген. Оның екінші бөлігі мынау. Вау, бұл жерден сен табиғатты тамашалай аласың. Сонымен керемет комнатамыздың үшінші бөлігі. Бұл Майнкрафт құдайының жатын бөлмесі. Осымен мен саған не абзор бітті, давайте. Қысқасы, осымен бүгінгі видеомыз соңына жетті. Саған кімнің не қатты дағанады, өзіңді комментарийге жазып кетуді ұмытпа. Біз қоштаспаймыз. Келесі видеода кездескенше, давайте.